Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Сая Меңдеке және әріптесім Жанна Шакуова. Алдымен аңдатпа. Атшулы атыста қаза болған полиция майоры Дархан Сүлеев бүгін жер қойнауына тапсырылды. Қызмет бабында қаза болған тәртіп сақшыларының отбасыларына Алматы қаласы әкімдігі мен Ішкі істер министрлігі қандай жәрдем жасамақ, сәлден соң айтып береміз. Нұрсултан қаласындағы көп қабатты үйдің тұрғындары көптен мезі болған жолдың жоқтығын айтып шағымданды. Бұған жауаптылар не дейді? Құрамында екі немесе одан да көп генетикалық өзгерістері бар нигериялық еташ тамы қауіпті. Оның таралу қарқыны да жоғары. Алматы қаласының бас санитар дәрігері жаңа вирустың өзгелерден ерекшелігін атап көрсетті. Мынау диагностикалау және емдеу тиімділігін төмендетеді, азайтады. Сондықтан оның қауіптігі бар. Ираннан келген қандастарымыз солтүстік Қазақстанға қоныстанды. Бір ғасырдан кейін тарихи отанына оралған бауырларымызды өңірдегі тілшілеріміз күтіп алды. Алматыдағы атышулы атыста қаза болған 5 адамның бірі полиция майоры Дархан Сүлеевтің бүгін жерлеу рәсімі өтті. Антына адал қызметіне қырағы қараған марқұмды ақырғы сапарына шығарып салуға келген елдің қарасы қалың болды. Ерлікпен қаза тапқан полицейді Алматыдағы Кеңсай 2 бейітіне жерледі. Қоштасу рәсімі дәстүрге сәйкес аспанға қарататылған мылтықтың дыбысымен басталды. Кейін сақадай тізілген полицейлер марқұмға құрмет білдіріп естеліктерін бөлісті. Айта кетейік, ерлікпен қаза тапқан екі полицейдің отбасына Ішкі істер министрінің қолдау хаты бойынша Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевтың бастамасымен пәтер беру туралы шешім қабылданды. Сонымен қатар Ішкі істер министрінің бұйрығымен қос қызметкер құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалімен марапатталды. Это сотрудники. Бұл учаскелік полицейлер Ішкі істер министрлігіндегі құқық қорғау саласының ең үздік қызметкерлері болатын. Олар өмірлерін қатерге тіге отырып, өздеріне берілген учаскенің қауіпсіздігін қамтамасыз ете білді. Қаза болғандардың жақындарына қайғырып көңіл айтамын. Бүгін мәжілістің бір топ депутаты Алматыда болған қайғылы оқиғадан кейін жеке тұлға банкроттығы туралы заң жобасын әзірлеп, несие ставкасын төмендетуді талап етті. Құжат жоба авторларының пікірінше, банкротқа ұшыраған азаматтардың баспанасыз қалмауына және отбасын алаңсыз асырауға мүмкіндік береді. Подобным однобоким толкованием сталкиваются тысячи граждан. Өкінішке қарай мұндай жағдайға кәсіп ашуға бел буған немесе жай ғана несие алған мыңдаған азамат шырайды. Борышкердің көбі тіпті суицидке дейін барады. Бірақ мына оқиғада борышкер басқа адамдарға оқ жаудырды. Бұл қордаланған мәселеге тез арада назар аудару қажеттігін көрсетеді. Ұлттық банктің жоғары базалық ставкасы, осындай дауларға қатысты әділетсіз сот шешімдері, сот орындаушылары мен банк қызметкерлерінің алдын ала сөз байласуы жағдайды одан сайын ушықтырып отыр. Линник несие бойынша мөлшерлемені төмендету қажет деп есептейді. Ол үшін ұлттық банктің базалық ставкаға қатысты саясатын қайта қарастырған жөн. Сонымен қатар кепілдегі мүлікті сату кезінде банктің лауазымды тұлғалармен сот орындаушыларының сөз байласуына жол бермеу қажеттігін айтты. Вчерашние жертвы. Күні кеше қаза болған адамдар мыңдаған шағын кәсіпкер мен қарапайым борышкерлер жағдайына немқұрайлы қараудың салдары. Банктің әрекетін түсінуге болады. Өйткені оның міндеті ақша табу. Бірақ борышкердің кепілдегі мүлкін тәркілеу кезінде бағалау құнынан ауытқу 10-15%-дан аспау керек деп санаймыз. Осыған байланысты қаржы нарығын реттеу агенттігіне банктер борышкердің тәркіленетін мүлкінің құнын төмендету мүмкіндігін шектеуді ұсынамыз. Ал Қарағанды қаласының сортировка теміржол станциясында кеше кешкісін алапат өрт болды. От жалыны автокөлік дөңгелектерін қайта өңдеу алаңын шарпыған. Оқиға орнына шұғыл жеткен 4 құтқару командасы арнайы 10 техниканың көмегімен оттың басқа ғимараттарға тарауына жол бермеді. Өңірлік төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша жалын 1000 шаршы метр аумақты қамтыған. Тілсіз жауды ауыздықтауға арнайы өрт сөндіру пойызы тартылыпты. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Оқиғаның себебі анықталуда. Бүгін сондай-ақ Нұр-Сұлтандағы Қазақмыс ғимаратындағы өрттің неден шыққаны белгілі болды. Еліміздің төтенше жағдайлар министрлігінің ақпаратына сәйкес, қазір ғимаратта өрттің шығуы бойынша барлық деректер полицияға жолданды. Келтірілген залалдың сомасы есептеліп жатыр. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ.
В ходе изучения материалов по факту пожара. Өрт фактісінің материалдарын зерттеу кезінде оның шығуына отпен жұмыс істеу кезінде қауіпсіздікті сақтамау себеп болды деп болжанып отыр. Яғни битумды мембрананы газбен жанатын құрылғы арқылы балқыту кезінде өртке қарсы қауіпсіздік шаралары сақталмады. Нұр-Султан қаласының тәуелсіздік көшесіндегі көп қабатты үйдің тұрғындары көптен бері шағымдарын елемеген әкімдікке қапалы. Айтуларынша жол деген атымен жоқ. Аулаға кіріп шығу үшін қараусыз қалған гараждармен құрылыс алаңдарынан өту керек. Ал бұл балалар тұрмақ ересектердің де әсіресе жауын шашында аязды күндері жүріп тұруына оңай емес. Елордамыздың орталығында осындай түйткіл бар деуге сену қиын. Бірақ әріптесім Қаламқас Нысанбай жағдайды өз көзімен көріп қайтты. 59 пәтері бар бұл тұрғын үй 2019 жылы қолданысқа берілген. Пәтер иелерінің айтуынша көшеде жол жоқ. Осыған дейін тиісті орындарға арызданған соң ғана уақытша жол төсеп берген. Алайда үйдің жанында құрылыс жұмыстары жүріп жатқандықтан жақында бұл жолда жабылатын көрінеді. Барлық жердің бәрі қазылып тастаған. Я индивидуально адам да жүре алмайды. И машинамен де оны көріп тұрсыз қандай жолдың қандай екен. На шұңқырларда өте опасны шұңқырларға түсіп кетуде мүмкін әбден. Жаяу да жүреміз, машинамен де жүреміз. Даже өзіміз машинамен жүргенде мен за рулем қорқасын өтуге. Жаяу жүргендер естімейді, көрмейді өтіп бара жатқанды. Қаланың қақ ортасында орналасқан жолдың сиқы мынадай. Бұл жерден адам түгілі көліктің жүруі мұң болып отыр. Тұрғындардың сөзінше такси де жедел жәрдемнің де келуі қиын. Жауын шашын күндері адамдар аяқтарына резинке етік немесе салафан киіп жүруге мәжбір. Ал балалардың бұл жолмен сабаққа баруы тіпті қиямет қайым. Тұрғындардың сөзінше оларға тиесілі жерді жанындағы пионер тұрғын үй кешені заңсыз иемденіп алған. Соның салдарынан халық жолсыз қалып отыр. Ал әкімдік пен жерді заңсыз иеленген құрылыс компаниясы арасында сот ісі жүріп жатқан көрінеді. Осы жылдың жаз айында тұрғындармен жиналып, жауапты мамандарды шақырдық. Олар келді, жағдайымызды көрді. Сосын 15 тамыз күні келіп, мәселені шешеміз деген. Бірақ одан бері ешкім келмеді, мәселе шешілмеді. Біз барлық құзырлық органдарға шағымданып бардық, әлі нәтиже жоқ. Ал жауапты мамандар жолды пионер тұрғын үйі заңсыз иемденіп алғанын жоққа шығармады. Сонымен қатар бір емес, екі бірдей сот ісі жүріп жатқанын айғақты. ЖК пионердің жолы бойынша екі сот болып жатыр. Бірінші сот жаңа жолдың астында 8 гараж кіреді. Ол 8 гаражды мемлекеттің тарапына қайтару туралы ол бірінші сот болып отыр. Қазір апелляционный инстанцияда 24 сентябрь күні сағат 11:30-да қаралатын болады. Сонымен екінші сот ол жаңағы сол гараждардың сыртында тұрған капитальное ограждение дейміз, бетонное, сол бойынша тағы да сот болып отыр, снос туралы. Ол 28 сентябрьде қаралатын болады. Соттың шешімі шыққаннан кейін жолдың мәселесі шешіледі деп уәде етеді әкімдіктегілер. Ал әзірге тұрғындардың уақытша жолмен жүруден басқа амалы жоқ. Қаламқас Нысанбай, Данияр Омар, Ренат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Султан. Қазір Алматының ковидтік стационарларында 111 бала коронавирустан емделіп жатыр. Жалпы қала бойынша індет жұқтырғандарға дайындалған жансақтау төсектерінің жартысынан астамы науқастарға толы. Бұл туралы жаңалықтар топтамасының алдында ғана тікелей эфирде өткен Акимат Лайф бағдарламасында шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Айтуынша күнделікті вирус жұқтыру көрсеткіші алдыңғы айларға қарағанда төмендегенімен босаңсуға болмайды. Себебі стационарларда 2108 адам ем алып жатса, 100 науқас хәл үстінде жатыр. Қала әкімі тұрғындар карантин талаптары мен дәрігерлердің кеңесіне құлақ аспаса, жаңа толқының басталып кетуі мүмкін екендігін ескертеді. Естеріңізде болатын болса, біз 70-80, 100-ге де жетпейтінбіз, одан да төмен болып жататын. Қазір міне қарап отырсыздар, кешегі бүгінгі таңға берілген кешегі жағдай бойынша 497-98 жаңа науқастар тіркеліп отыр. Яғни, қазір егерде осы жағдайды одан да төмен түсіруге мүмкіндік жасамайтын болса, онда әлбетте тағы да бір жаңа толқын шоғы мүмкін. Сонымен қатар, биыл тартысты өткен үздік аула байқауы келесі жылдары да жалғасын табады. Осылай деген қала басшысы сайысқа қатысуға 300-ден аса өтініш түскенін айтты. Ал алдағы уақытта қомақты жүлде ойнатылатын байқауға қаладағы тұрғын үйлер ғана емес, кәсіпорындар да қатысуы мүмкін. Айта кетейік, биыл байқаудың жеңімпаздары 5 миллион теңгені жеңіп алды.
Я вот вручал. Мен жеңімпаздардың ауласына барып, оларға гран-приді өз қолыммен тапсырғанымда қатты таң қалдым. Себебі аулада емес, гүлдеп тұрған ботаникалық бақта тұрғандай сезімде болдым. Сондықтан біз байқауды одан әрі жалғастырамыз. Соңғы уақытта жобаға қатысуға тек аула аумақтарынан ғана емес, кәсіпкерлік нысандардан да өтініштер түсуде. Біз бұл ұсыныстарды да қарастырамыз. Елімізде тараған нигериялық ет штамы қауіпті. Себебі оның құрамында екі немесе одан да көп генетикалық өзгерістер бар. Одан бөлек таралу қарқыны да жоғары. Алматы қаласының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин жаңа вирустың сипаттамасына тоқталып, COVID-19-дың өзге нұсқаларынан ерекшелігін атап берді. 77 елде тіркелген штам туралы аяулым көл жігіт тарқатады. Әлемде пандемия басталғалы коронавирус инфекциясы талай мутацияға ұшыраған. Соның ішінде ет аштамы алғаш рет 2020 жылы 90 айында Нигерия мен Ұлыбританияда пайда болған еді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше қазір әлемнің 77 елінде тіркеліпті. Осы ретте қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин ет үлгісі COVID-19-дың альфа, бета, зета штамдарынан айтарлықтай ерекшеленбейді дейді. Алайда оның ақуызында екі түрлі мутация бар. Жалпы алсақ, қазіргі аурушандықтың 0,1% құрайды. Бұл вирус, мысалы, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының классификациясында бета Б 1,525 деп сондай классификация тұр. Осы патогенді вирустарды мен ұқсастығы бар, ол альфа, бета, зета мен клиникасы биік деңгейде дене қызуы және жөтел, иіс сезмеуі қосылып жатыр. Және де мынау диагностикалау және емдеу тиімділігін төмендетеді, азайтады. Сондықтан оның қауіптігі бар. Ет аштамы Қазақстанның Қарағанды, Маңғыстау, Павлодар мен Нұрсұлтан қалаларында табылған, бірақ Алматыда тіркелмеген. Осы ретте Жандарбек Бекшин бұл вирустың алдын алу үшін қала халқын белсенді түрде екпалуға шақырды. Одан бөлек бас санитар дәрігер мегаполисте әлі де дельта штамы таралып жатқанын алға тартты. Кейінгі біздің зерттеуіміз нәтижесі бойынша бізде дельта штам 88% құрайды. Бірақ симптоматикалық осындай жағдайлары көбейіп бара жатыр. Біздің ақырғы жасаған талдауымыз бойынша 95% симптоммен өтіп жатыр аурулардың. Көптеген штамдар бар. Мынау аланда тошылық тудыратын вирустар ол дельта, альфа, бета, зета дейміз. Ал мынау это вируса ол қызық тұруды тудыратын вирустың бөлігіне кірді. Бүгінде денсаулық сақтау министрлігі коронавирус штамдарының айналымын анықтау жұмыстарын жалғастырып жатыр. Мамандардың жүргізген зерттеуінің нәтижесінде еліміз бойынша вирустың 96 үлгісі белгіленіпті. Оның ішінде дельта, альфа, британдық, ухань мен нигерия штамдары бар. Соның ішінде үнділік штамның үлесі 59,4% болса, ета штамы 5,2%-ға жеткен. Бұлар ең көп таралған әрі бақылауды қажет ететін нұсқалар болып есептеледі. Аяулым көлжігіт, Ялқынжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы. Коронавирус індеті адамзат тарихында ең көп адам өмірін жалмаған испан тымауынан да асып түсті. Мамандардың мәліметінше ақышта 1918-20 жылдары испан дертінен 675 мың американдық қайтыс болса, ковидтен құрбан болғандар саны соңғы ақпарға сәйкес 675 446 адамға жеткен. Жалпы Америкада қауіпті вирустан күніне орта есеппен 2000-ға жуық адам көз жұмады. Ауырғандардың басым бөлігі дельта штамын жұқтырған. Елде халықты вакциналау деңгейі де айтарлықтай азайған. Екі бірдей науқанға қатысып, сыйлық ұтып ал. Алматыда көк базар маңында екпе алғандар мен санақтан өткен тұрғындар арасында тұрмыстық техника ыдыс-аяқ ойнатылып жатыр. Медеу ауданының әкімдігі ұйымдастырған акция 3 күнге созылады. Егемендіктің 30 жылдығына байланысты ұтыс ойындарына тәуелсіздік құрдастары айдың 30-шы жұлдызында туған алматылықтар да қатыса алады. Давайте вашу ручку. Выбирайте свой подарок под номером 8. У нас есть победитель. Поздравляем! Поздравляем, Сюлим! Давайте громкими аплодисментами.
Медеу ауданында халық санағына дайындық қызу. Аймақта санақтан онлайн өтуге мүмкіндігі жоқ тұрғындар үшін арнайы 16 орын дайындалған. Ондағы кеңесшілер sanakh.gov.kz порталында тіркеліп, сұрақтарға жауап беруге көмектеседі. Осы уақытқа дейін жалпы 45 мыңға жуық медеулік тұрғын санақтан онлайн өтіпті. Онлайн санаққа өте алмайтын біздің зейнеткерлеріміз бар, сотовый телефонды қолдан алмайтын сондай мүмкіндігі жоқ біздің тұрғындар болса, осындай 16 пунктқа келіп, осы онлайн санақтан өтуге жағдайлар жасап отырмыз. Көкбазар маңында өтіп жатқан ұтыс ойындарына ыдыс-аяқ, фен, сағат, электрлі шайнек сынды бағалы сыйлықтар тігілді. Бұл жолы сауда орнына азық-түлік сатып алуға келген Тамара Рахымованың жолы болды. Бүгін онлайн санақтан өтудің сәті түсіп, қазанды қанжығасына байлады. Қазан ұтып алдым. Құрметті тұрғындар, халық санағы бойынша осы базар аумағына келіп тіркесеңіздер болады. Ойын әділ түрде өтті. Және рахмет айтамын. Сегодня пришла на базар, чтобы купить учебник. Бүгін базарға ұлыма кітап сатып алуға келдім. Осындай ұтыс ұйымдастырылғанын көріп, отбасымызбен санақтан өттік. Ұялы телефонға келген хабарламаны көрсетіп, лотереяға қатыстық. Екі рет айналдырып, осындай жүлдені жеңіп алдым. Мұнда сондай-ақ екпе алғандар арасында да ойын өткізілді. Қаншама қазақстандықтың өмірін қиған коронавирусты жеңудің жолы вакцина екенін тек дәрігерлер ғана емес, еліміздің өнер қайраткерлері де айтып жатыр. Бұл өте қажет нәрсе, себебі індеттің бір күні тосыннан келіп есеңгіретіп тастау мүмкіндігі жоғары. Аты жаман ауру талайдың өмірін жалмады. Сондықтан барлық отандастарды екпе алуға шақырам. Үрейленіп сенбеудің мүлдем қажеті жоқ. Бүгінде 5 миллион қазақстандық санақтан өткені жайлы хабарлама алған, яғни жалпы ел халқының 26,3% санақ сауалдарына жауап берді. Сымбат Ноғай, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Балығы тайдай тулап, арнасынан тасып жататын ақ жайықтың жағдайы қазір мәз емес. Жағасы тартылып, қайықсыз ақ өзенді жаяу кешіп өтуге болады. Атыраулық экологтардың айтуынша, қала іргесіндегі Алмалы ауылының тұсында жайық өзенінің орны ойсырап, әр жерінде аралдар пайда бола бастаған. Сағасы арнасынан тасып жататын жайықтың мұндай халге түсуіне не себеп? Тілші тарқатады. Жайық жағасы бұрынғы бәз қалпынан қайта бастаған. Осыдан 30 жыл бұрын өр жайыққа 9 миллиард текше метр су жиналатын, ал қазір трансшекаралық өзендегі су көлемі 3 есеге дейін төмен деген. Түп тереңдету жұмыстары тезірек жасалмаса, аралдар саны артуы мүмкін. 2004 жылдардан бері түп тереңдету жұмыстары осы перекаттарда жүрген болатын. Барлығы 16 перекат тазаланды. Бірақ бұл тағы да бірнеше жерде осындай тұстар қаралмай кеткен, яғни жобаны жасау кезінде зерттеу жұмыстар жүргізілмеген. Ресми мәліметке сүйенсек, соңғы 4 жылда өзендегі су деңгейі 60%-ға дейін төмендеген. Жайық өзенінің 51 шақырымын, Қиғаш өзенінің 240 шақырымын түп тереңдету үшін жобалық сметалық құжаттама жасақталған еді. Жауаптылардың сөзінше, бұл жұмыстар келесі жылы басталады. Жайық өзені Атырау қаласы тұсында, Атырау облысына Алмалыға дейінгі жерлерде мына теңіздің деңгейіне байланысты. Егер де желдің бағыты теңізге қарай соғатын болатын болса, сәйкесте судың барлығын теңізге қарай қуып шығады. Соған сәйкес барлық жерде судың деңгейінің төмендеуі байқалады. Бұл бірінші рет емес, бұрыннан қалыптасқан өзінің табиғи құбылысы. Аралдың пайда болуына бұл учаскеде солтүстік батыс бағытта желдің байқалуы деп министрлік мәлімдеді. Алайда қанша ғасырлар өтсе де жел ысқырғына қарамай-ақ есепсіз сарқылып жатқан жайықтың бұл күйі жел бағытын өзгертсе қалыпты күйіне қайта түседі дегенге сену қиын. Райымбек Сафиолла, Айбек Байзақ, Атыраудан. Ал елімізге Ираннан келген қандастар солтүстік Қазақстанға жайғасты. Оларға еңбек бағдарламасы арқылы жаңа үйлер берілді. Әр отбасы мемлекеттен қайтарымсыз субсидия алады. Егер кәсіп ашамын десе, бастапқы көмек ретінде грант алу мүмкіндігі де қарастырылыпты. Толығырақ аймақтағы тілші тарқатсын.
Солтүстік Қазақстан облысына Ираннан 20 отбасы 54 этникалық қазақ қоныс аударды. Оның 18-і бала, 20 отбасы 3 елді мекенге. Есіл ауданы Петровка мен Николаевкаға және Шалақын ауданындағы Сергеевкаға қоныстандырылды. Петропавлдан 90 шақырым жерде орналасқан Петровка ауылына 4 отбасы көшіп келді. Тарих отанымыз. Негізінде осы жер ғой, түбінде. Балашағамыздың енді жеріміз ғой. Қалайда ол жерде басқа жерде не болғанын өз елімде балдар мектеп оқыды, иранша, иран мектебінде оқыды, даныш университетінде оқыды. Бәрі жұмыста біз өзіміз сауданың ішінде жүрдік. Жағдайымыз жаман емес, жақсы, құдайға шүкір, ол жерде де жақсы. Берді жақсы болады деп ойлаймыз енді. Қоныс аударған Балиевтар әулеті ашаршылық кезінде Иранға қоныс аударған. Ибрахим Бали баласының болашағы үшін Қазақстанға көшіп келгенін айтады. Мектепте иран, парсы, араб, ағылшын тілдерін меңгерген ол қазақ тілі қанымызда бар дейді. Сол өзімізді тауып, бала басымызды қайда туылып, не қазақтығымызды түгел көргізендік келдік. Мына жерге табиғат жақсы, бәрі жақсы. Иншалласа соң ойымыз сол балдар өссін, балдар үлкенін мертебедерге барсын. Адам көшті, сен кәсі қалада, мына қалаға кетсең де көшсең бір адам сіскенет, қорқат, сасат та. Бірақ мына жерде бізді қарасқанымен өзі дәл не дейді? Тек бірлік бар дейді. Тірлік бар, бірлік бар дегенде, тірлік бар, бірлік бар дегенде, иншалласа со деп со ойдерменен Алла рази болсын бәрі халқым аман дегенде. Петропавлдан 120 шақырымдағы жердегі Николаевка ауылында еңбек бағдарламасына қатысушыларға 30 үй салынған еді. Енді сол баспаналарға 10 этникалық отбасы қоныстанды. Қандастарға қазақ тілін үйренуге көмек көрсетіледі. Ол үшін аптасына тегін сабақтар ұйымдастырылмақ. Қазір екінші волна болады, келді. Тағы да келеді. Ең Иранның қаймағы келеді, мен солай ойлаймын. Интеллигенция келеді. Қазір уақытта бір дәрігер келді бізге, сосын механизатор, экскаваторшик, сварщик, тігетін тігінші келеді, келді осы жерде. Мұнда олар өзі іс ашылады, киім, ұлттық киімі тігеді, сосын кілемді. Клиенты такие, осы 20 жұмыс орын болады, істейді олар. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мәліметінше жыл басынан бері Солтүстік Қазақстан облысына Ресей мен Өзбекстаннан 40-қа жуық отбасы көшіп келген. Оларға қандас мәртебесі берілді. Нұргүл Қайырғызы, Алматы телеарнасы, Солтүстік Қазақстан облысынан. Ал Алматыда баспаналы болған шахардың 2 миллионыншы тұрғыны Аяла Жамбылдың жанұясы қоныстану қамына кірісіп те кеткен. Мұндай қуанышқа тағы 227 көп балалы отбасы кенеліп отыр. Қоныс тойын тойлап жатқан бақытты жандарды әріптесім Наскен Еркін құттықтап қайтты. Әбілдаевтар шаңырағында бүгін тағы қуаныш. Қала ортасынан 3 бөлмелі 117 шаршы метр болатын кең пәтердің иесі атанып отыр. Қолымдағы сәби 2 миллионыншы алматылық Аяла Жамбыл есімді қыз бала. Алдымен алла, одан кейін осы қыздың арқасында жания қазір баспаналы болып жатқан жайы бар. Көп балалы отбасы бұл үйді бұрыннан бері армандапты. Пәтер кілтін қала әкімі Бақытжан Сағынтаев арнайы тапсырған еді. Бақыттан балбұл жайнаған ана қазір қоныстың қамына кірісіп кеткен. Мына жерде біздің кухнямыз болады, мынау кухня гарнитур болады мына жерде. Үйлі болатынымызды естігенде сен алмадық, дейді Әлия. Тегін берілген үй, қала әкіміне көп алғысымды айтам, рахмет айтам. Осындай әр отбасының баспаналы болу арманы бізге көмек беріп, осындай қол ұшын бергеніне көп алғыс айтамын. Осы қуаныштың бәрі осы Аяла қызымыздың арқасы, осындай Алла тағалам бір бақ берген екен. Шашу! Ура! Шашу! Ал бұл Алма Сити 5 тұрғын үй кешенінен мемлекеттік бағдарлама арқылы баспаналы болған Қорлан Қадырқұлованың отбасы. Асыраушысынан айырылған жанұя 8 жыл жалдамалы пәтерде тұрып келген. Мен бұрынғы пәтер жалдап тұратын жерде 40 мыңнан тұратынмын. Енді мына жерде айына 20 мыңнан екен.
Қала күнінде жалпы осындай 227 көп балалы отбасы баспаналы болды. Берілген үйдің бәрі үш бөлмелі. Жаңа Алматыда бой көтерген үйлер маңынан жаңадан мектептер мен емханалар салынып, айнала көріктендіріледі. Жыл соңына дейін қалада жалпы көлемі 2,6 миллион шаршы метр болатын үйді қолданысқа беру жоспарланған. Өткен жылдың наурызында басталған құрылыс аяқталып, қазір халыққа пайдалануға беріліп жатыр. 218 мың шаршы метр болатын 3800 пәтер бар мұнда. Бұған дейін 350 пәтер берілген. Енді көп балалы отбасыларға үлестіріліп жатыр. Жалпы жыл басынан бері 2340 жанұяға үй берілген. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында 1013 отбасын баспанамен қамту жоспарлануда. Ал Шаңырақ республикалық бағдарламасымен 1310 несиелік займ беріліп, жұмыс істейтін жастарға 1050 жалға берілетін пәтер бөлінді. Бүгінде Алматы жастар бағдарламасы аясында 772 несиелік займ мақұлданған. Назкен Еркін, Сағынғали Мұңайтпасов, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Жалғастырамыз. Сыбайла жемқорлық фактісі туралы хабарлаған адамдар 80 мың теңгеден 11 миллион теңгеге дейін сыйақыға ие болады. Бұл туралы 8 айдың жұмысын қорытындылаған Алматы қалалық сыбайла жемқорлыққа қарсы департамент басшысының бірінші орынбасары Данияр Таумұрат мәлімдеді. Бүгінде құқық бұзушылықтардың алдын алу шеңберінде мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор қызметіне 8 сыртқы талдау жүргізіліп, 173 ұсыным шығарылыпты. Мониторинг жұмыстарының арқасында жыл басынан бері 13 миллиард теңгеден аса бюджет қаражаты үнемделді. Сондай-ақ 8 ай бойы жасалған шаруа нәтижесінде 75 қылмыс тіркеліп отыр. Жүйелі сыбайлас жемқорлықтың 3 фактісі, шағын және орта бизнес қызметіне араласудың 6 фактісі анықталды. Сыбайлас жемқорлық қылмысын жасаған үшін 50 адам жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ мониторинг аясында мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік секторда тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің жоғары бағалары анықталған. Одан бөлек адалдық алаңы жобасы аясында 2000-нан аса тұрғын көмекке жүгініп, олардың 3-тен 1-і бұзылған құқықтарын толық қалпына келтірген. Соңғы үш айда адалдық алаңы жобасының қоғамдық өкілдері әр салада мониторинг жүргізіп келеді. Мәселен, дәрілердің бағасы, жалпы білім беру мекемелерін тексеру, қала мектептеріне компьютерлік техниканы бөлу, тұрғын үй саясаты саласы мен экологиялық мәселелерді реттеуге белсенді түрде қатысуда. Алматының Жетісу ауданында 13 мектеп модернизациядан өтті. Жан басына шаққандағы қаржыландыру жобасы бойынша жаңартылған оқу ордалары заманауи соңғы үлгідегі құралдармен жабдықталған. Алдағы уақытта ауданда коворкинг орталықтары ашылып, қолданысқа берілмек. Әріптесім Мерей Қанапиянов жалғастырады. Модернизациядан өткен оқу ордаларының бірі нөмірі 87-ші мектеп. Мұнда 1800-ге жуық бала білім алады. Мектепті заманауи үлгіге келтіру мақсатында жан басына шаққандағы қаржыландыру жобасы бойынша 27 миллион теңге бөлініп, қаражат толықтай жаңарту жұмыстарына жұмсалған. Нәтижесінде бірнеше сынып пен дәліз, сондай-ақ кітапхана жаңа келебетке ие болып, IT саласын дамытуға бағытталған арнайы робототехника кабинеті ашылды. Ендігі менің мақсатым мына инклюзия кабинетін жаңартқым келеді. Одан кейін хореография кабинетін кейінгі үлгімен сәйкестендіріп жасағым келеді. Одан кейін столовыйды жаңартқым келеді. Тағы бір айта кетерлік жайт, мектеп кітапханасы ғаламторға қосылған. Мұнда кез келген уақытта кіріп, қалаған ақпаратыңызды іздей аласыз. Тіпті керек десеңіз, сүйіп оқитын кітабыңызды да еркін форматта оқуға болады. Одан бөлек Құлагер шағын ауданында орналасқан нөмірі 148-ші мектепте де жаңарту жұмыстары жүргізілген. Директор дәліздегі бос орындарды көріктендіру үшін 8 миллион теңге бөлінген айтады. Ал оқушылардың үзілістегі уақыттарын тиімді өткізіп, сергек жүрулері үшін шахмат, тоғызқұмалақ ойнайтын арнайы орындар салынған. Бос уақытта осы жерге келіп, тоғызқұмалақ ойнағаны ойнайды. Уақытты бостан босқа өткізбей, тиімді өткізуге барлығын шақырамын. Бос уақытымда кітап жақсы көремін, оқуға. Осы жасақ қойған рахмет етім. Мамандардың айтуынша, мұндай креативті идеялар балалардың білімге және кітап оқуға деген құштарлығын оятады.
Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтың тапсырмасы бойынша биылғы жылдары оқуға құштар мектеп жобасы іске қосылған. Осы оқуға құштар мектеп жобасы аясында коворкинг орталықтар бізде жабдықталып жатыр. Аудан бойынша 13 мектепте және 7 мектепте жаңа заманауи талапқа сай кітапханалар жабдықталды. 7 жаңағы кітапхана жабдықталса, 3 асхана жаңа жобада қосылды. Айта кетейік, бүгінде жетісу ауданында 21 мемлекеттік және бір жекеменшік мектеп бар. Жергілікті білім беру ұйымы басшыларының ендігі мақсаты 2022 жылға дейін аудандағы барлық оқу ордаларын кезең-кезеңмен жаңарту. Мерекен Апьянов, Жаслан Өмірзақов, Алматы телеарнасы. Елімізде алғаш рет ұзақ мерзімдегі күтім жөнінде қолдау орталығы ашылды. Мекеменің негізгі мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандармен ауыр науқастарға және қарттарға қарайласатын адамдарды демеу. Мамандардың айтуынша, мұндай жағдайға тап болғандар өзін қалай ұстап, күтімді қалай ұйымдастыру керектігін білмейді. Сол үшін қамқор жандарға арналған арнайы семинарлар өтпек. Айта кетейік, мұндай кеңес беру және оқыту орталықтары тәуелсіз мемлекеттер достастығы және Еуропа елдерінде жұмыс істеп тұр. Нұр Отан партиясы филиалының қолдауымен ашылып отыр. Бұл негізі әлемдік тәжірибе. Сол әлемдік тәжірибені Алматы қаласына алып отқан осы біздің партнерларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Заттар өмірі. Осындай атаумен қылқалам шеберлері пластик, металл, маталар, резинке және тағы да басқа заттарға екінші рет өң беріп, ерекше туындылар көрмесін жасады. Республика сарайында ашылған көрме қазан айының 8-ге дейін жалғасады. Экспозицияға ел суретшілерінің соңғы 30 жылдағы жұмыстары қойылған. Авторлар шикізат көздерін қолдану арқылы жаңа эстетика іздейтінін аңғарсақ, екінші жағынан экожүйеге ерекше көзқараспен қарауды меңзейді. Көрмеге қойылған әр туындыдан еліміздің тарихи кезеңдерін айқын көруге болады. Бұл тәуелсіз Қазақстанда жасалған, яғни 30 жылдан бері салынған туындылар. Көрмеге 12-ден астам суретшілердің жұмыстары қойылған. Экспозициядан заттардың авторлардың шығармашылығына қаншалықты әсер еткенін көруге болады. Бұдан бөлек, Абай алаңында тәуелсіздіктің алтын бесік атты жас фото суретшілердің көрмесі тұрғындар назарына ұсынылды. Ашық аспан аясында Алекс Флаум, Марат Дильман, Бауыржан Бисмилдин сынды шеберлердің жұмыстарын тамашалауға болады. Құрметті көрермендер, бүгінге айтарымыз осы, хабарымыздың келесі сандарында кездескенше аман сау болыңыздар.